Ордабасы ауданындағы Найман арығында ала жаздай су жоқ. Ағын судың мәселесі облыстық мәслихат депутатының қоғамдық қабылдауында айтылды. Кезекті кездесуде мәселе кеңседе айтылып қоймай, оқиға орнына барып, жағдайды көзбен көріп, жауапты мамандардан себебін білумен ерекшеленді. Халықпен депутаттың бас қосуында ауданның инфрақұрылымына қатысты да бірқатар мәселе айтылды. Толығырақ тілші тарқатсын. Аманат партиясының Ордабасы аудандық филиалында облыстық мәслихат депутаты жергілікті тұрғындарды талап тілегі өтініші бойынша қабылдады. Әлеуметтік желіде жарияланған хабарлама ізімен кездесуге 4 азамат келді. Көтерілген мәселе әлеуметтік ахуалға қатысты. Соның ең негізгісі ағын судың жетіспеушілігі. Темірлан ауылының тұрғыны Сыздық Егенбаев Найман арықтан жаз бойы судың келмегенін, салдарынан тіршілік нәрін татпаған бау-бақшаның қурағанын айтады. Аудан үшін маңызы зор каналдың бүгінгі жай-күйін көру үшін депутат Дулат Әбіш жауапты мамандарды шақырып, арықтың басына барды. Бұл латок саламыз деп қорқты ғой. Латокты кім саламыз деп? Су шаңдар. Так, ол не болады? Қашан кетті? 24-25-ке. Сонда жоспарланып қойған не? Жаздай, су болмады. Аталған канал тікелей республикалық қазсушар мекемесіне қарайды. 2022 жылы қайта құру жұмыстары басталған. Ұзындығы 47 шақырымды құрайтын каналды жөндеуге миллиардтар бөлініпті. Көктөбе, Қажымұқан, Қараспан, Батыр ата ауылдарының суармалы жерлерін ағын сумен қамтамасыз ететін арықтың жұмысы келер жылы аяқталмақ. Құрылыс жүргізіліп жатыр Найман арыққа. Жоба құны 2 миллиард 900 мың теңге. Қазіргі таңда бұл Найман арықтың 5 километр жері бетондалған. Ал енді қалған бөлігіне биылғы 2023 жылға 200 миллиондай қаржы қаралған. Енді қаржы одан да көбірек қаралса, осы аяғына дейін жылдамырақ бітеді деп ойлаймыз. Қаржы тапшылығына байланысты сәл задержка болып жатыр. Бұл арықтың ұзындығы 47 километр. Жұмыс 2024 жылы аяқталу керек. Өзекті мәселенің түйіні республикалық мекемеде жатыр. Сондықтан депутат бұл жағдайға қатысты бірнеше тараптың пікірін біліп, қолға алатынын жеткізді. Қабылдауда тұрғындар Қажымұқан ауылындағы орталық көшені жарықтандыру, жаңа асфальт төсеу мәселесін де айтты. Қажымұқан ауылы бар ғой? Иә, ар жағы. Жолдың екі шеті. Соның жолдарын мысалы қазіргі әкім ауданның Азаттың кезінде зам болды қанша жыл? 7-8 жыл. Өтсіріп қойғанбыз, ары жазып қайта қайта. Содан ешқандай нәтиже шықпады. Асфальттеу керек, жарықтандыру керек. Ауданның жоспарына сәйкес кезеңге сай жасалатын жұмыстың жайы да билік өкілдерімен кездесуде сұралды. Жаңа ағамыз айтып кетті. Исаханов, Есболғанов, Дауылбаев, соларға асфальт бар ма жоспарда? Биылғы жоспарда мына Исахан уже неде? Қанша ұзындығы қанша Исахан? 700 метр бұл. А мыналар қалай болады? Бұларға енді жаңа сметасын енді. Жоқ, қашан дайын болады смета? Общий ұзындығы қанша общий? Әр көшенің. 700, анау 700. Әрқайсысы бір километр жетпейді. Мәселе көтердіңіз. Міне осында көтергеніңізге рахмет. Енді депутат бар, белсенділер бар. Осыны шешуіміз керек та. Ана 200 бөлгенді көбірек бөлгізуіміз керек. Республикалық бюджетке қарайды, бізге де қарамайды. Сондай-ақ аудандағы нөмірі 2-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры мекеме күрделі жөндеуді қажет ететінін, сметалық құжаты жасалғанын айтты. Облыстық мәслихат депутаты спорт нысаны туралы тиісті басқарма мен жауапты басшыларға депутаттық сауал жолдайтынын, ағын судың мәселесін аудан әкім қазсушардың облыстық филиалымен бірлесе қолға алатынын, ал инфрақұрылымға қатысты жергілікті билік өкілдерінің құзырындағы жұмыс екенін жеткізіп, кездесуді қорытындылады. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.